Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі сабақта Тест-центр сайтынан есеп шығаратын боламыз. Бұл есеп химиялық реакциялардың жылдамдығы тарауына арналған. Есептің берілгенмен танысайық. Бұл метанолдың түзілу реакциясы көміртек моноксиді мен сутектің әрекеттесуі нәтижесінде жүзеге асады. Осы реакция жүретін ортада жүйеде көміртектің моноксидінің концентрациясы 0,25 моль бөлінген литрден 0,45 моль бөлінген литрге, ал сутектің концентрациясы 0,6 моль бөлінген литрден 0,2 моль бөлінген литрге өзгертілген. Сол кезде тура реакцияның жылдамдығы қалай өзгеретінін анықтауымыз керек. Химиялық кинетиканың, яғни химиялық реакцияның жылдамдығын анықтайтын химияның тарауы бар. Кинетика деген сондағы негізгі заң массалар әрекеттесу заңы деп аталады. Массалар әрекеттесу заңының математикалық өрнегі мынандай: В тең К көбейту СА көбейту СБ. Ол нені білдіреді? Химиялық реакцияның жылдамдығы әрекеттесуші заттардың, яғни реагенттердің концентрацияларының көбейтіндісіне тура пропорционал. Тура пропорционал деген, яғни реагенттердің концентрацияларын біз жоғарылататын болсақ, химиялық реакцияның жылдамдығы жоғарылайды. Төмендететін болсақ, төмендейді дегенді білдіреді. Осы формуланы біз есебімізге қолданамыз. Алдымен В1-ді табамыз. Ол кезде бізде А заты деген мына СО, көміртек моноксиді. Оның концентрациясы бізде 0,25 моль бөлінген литр. Қараңыздар, осы жерде мынаған назар аудару керек. Бұл химиялық реакция теңестірілмей беріледі. Осыған назар аударыңыздар. Кейбір жағдайда реакциялар теңестіріліп дайын күйінде беріледі, кейбір жағдайда теңестірілмейді. Егер сіздер теңестірмейтін болсаңыздар, онда есептеріңіз қате шығып қалуы мүмкін. Қараңыздар, сутек 4-тен 2 қойдым. Реакция теңесті. Бұл коэффициент қазір есептің шығару барысына әсер етеді. А заты бізде СО дедік, оның концентрациясы қанша? 0,25 болған. Көбейтеміз. Б заты бізде ол сутегі, оның концентрациясы 0,6. Яғни мынаның бастапқы концентрациясы, сутектің бастапқы концентрациясы. Оларды формулаға қойып жатырмыз. Сутектің бастапқы концентрациясы 0,6, бірақ формулада қараңыздар, мына жерде тұрған дәрежелер нені көрсетеді? Бұл коэффициенттерді дәреже ретінде шығарамыз. Бізде сутектің алдында 2 деген коэффициент тұр, не көрсетер? Ол дәреже ретінде шығады. 0,6-ның 2 дәрежесі болады. 0,09 болады екен, Жылдамдықтың өлшем бірлігі моль бөлінген литр секунд немесе моль бөлінген литр минут болады. Енді В2-ні табайық. Ол жерде біз өзгерген концентрацияны қоямыз. Көміртек моноксидінің өзгерген концентрациясы 0,45 көбейту сутектікі 0,2 болып қалды. 0,2 тағы да сутектің алдында 2 коэффициент тұрғандықтан бұл 0,2-ның квадратын аламыз. Нөл бүтін 0,18 болады екен. Ал жылдамдықтың өзгерісі дегеніміз, ол В2-ның В1-ге қатынасы. В2-ның В1-ге қатынасы. Біз енді орнына қоямыз, бұл жерде қараңыздар. К деп жазсақ та болады, жазбасақ та болады. Себебі ол орнына қойғанда қысқарып кететіне қараңыздар. В2 бізде 0,018 К, В1 0,09 К. Сонымен жауап 0,2 болады. Сонымен есебіміздің жауабы Д жауап болады екен. Егер сабақ ұнаған болып жатса, пайдалы болып жатса, лайк басып, пікір қалдырып, каналға тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар.
Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.